Қайырлы күн баршаңызға, каналыма қош келдіңіз. Бүгін мен сіздерге осындай өте дәмді, әрі биік болып шығатын, іші толығымен пісетін, дәл осындай клубникалы пирогтың рецебімен бөлсемін. Басқа пирогтарға қарағанда өте нәзік болып, жұп-жұмсақ болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіз. Ең алдымен құрғақ ыдысқа 3 жұмыртқаны салып, оның үстіне қантты салып, қант толығымен ерігенше миксермен араластырамыз. Егер миксер болмаса, венчикпен немесе кез келген вилкамен араластыруға да болады. Қант ерігеннен кейін оның үстіне аздаған сұйық май қосамыз. Бөлме температурасында тұрған қаймақты салып, массаны біркелкі болғанша толығымен араластырамыз. Достар, менің каналымда көптеген қолжетімді заттармен жасалатын әртүрлі рецептер бар. Каналыма тіркеліп, қоңырауша белгісін басып қоюды ұмытпаңыз. Келесі алдын ала илеуіштен өткен ұнды алып, оның үстіне 1 шай қасық разрыхлитель салып араластырамыз. Жұмыртқалы массаның үстіне аздаған сүт қосып, осы ұнды салып, біркелкі болғанша толығымен араластырып шығамыз. Ұнды шетінен аз-аздан сала отырып, біркелкі дәл осындай масса болғанша араластырып шығамыз. Пирогтың қамыры дәл осылай болып, қоюлау болып шығады. Себебі бетіне салған клубникамыз астына батып кетпес үшін. Пирогтың беті әдемі болып шығу үшін мен алдын ала еріген сары май мен 1 шай қасық қантты сеуіп шықтым. Өз қалауыңыз бойынша қоспауға да болады. Алдын ала қызып тұрған пеште 170 градуста 40-45 минуттай пісіріп аламыз. Пирогты салған ең алғашқы 30 минутта духовканың есігін мүлде ашпаймыз. Дәл осындай өте жұмсақ әрі нәзік болып шығатын пирогымыз дайын.